Қайырлы күн, достар! 16-шы сабағымызды бастаймыз. Бүгін біз шахмат комбинациясының жаңа түрлерімен танысамыз. Олар шаршы немесе жолды босату, бұғаттау. Бұғаттау дегеніміз арбаудың ерекше түрі болып табылады. Оның көмегімен қарсыластың бір фигурасын, оның патшасының шегінетін жолын бөгеуге мәжбүрлеп, одан кейін оның патшасына шабуыл жасауға болады. Мәселен, мына жағдайда егер қаралар шах беретін болса, патша F6 шаршысына қашып кететін еді. Сондықтан қаралар бірінші F6 жерсін жасап, бұл шаршыны уәзірмен бөгет жасауына мәжбүрлейді, яғни бұғаттайды. Ал одан кейін уәзірмен шах беру арқылы ақ патшаға мат беріледі. Келесі позицияда қаралардың жүрісі. Егер қаралар G4 шаршысына өз сарбазын қойып шах беретін болса, ақ патша H4 шаршысына қашып кетеді. Ал ашық шақтан кейін қайтып оралу мүмкін. Және бұл позицияда әлі де мат жоқ. Енді ақтар өз кезегінде A7 шаршысынан қара патшаға мат қоюды мақсат тұтып тұр. Қаралар бұғаттау тәсілін қолдану арқылы ақ патшаға дереу екі жүрісте мат қой мүмкіндігіне ие. Уәзір H4 уәзірді құрбан етеді. GH жүрісінен кейін G4 жүрісін жасап, патшаға шах береді және патшаға мат қойылады. Себебі H4 шаршысы ақтардың өз сарбазымен бұғатталған. Жалпы бұғатталған немесе тосқауыл қойылған шаршылар шабуыл нысанының айналасындағы қауіпсіз кеңістікті қысқартып, патшаның шегінуіне бөгет жасайды. Сондықтан мұндай бұғаттау тәсілі өте пайдалы. Бұғаттаудың үздік мысалы тығырықтағы мат комбинациясы болып табылады. Яғни, фигуралардың бірін құрбан ету нәтижесінде қарсыластың патшасы барлық тұстан өз фигуралармен қоршалып, ат қоятын шешуші шақтан қашуға дәрменсіз қылатын мат. Егер мына позицияда ақтар уәзірді G8 шаршысына қоятын болса, әрине олар өз турасымен уәзірді жеу тиіс. Ал енді ақтар F7 шаршысынан өз атымен шах береді және бұл шах матқа алып келеді. Себебі қарап тұрғанымыздай, мына жердегі барлық шаршылар қаралардың өз фигураларымен бұғатталған. Демек, патша ол шаршыларға жүре алмайды. Мұндай тығырықтағы мат бұғаттаудың нағыз үлгісі болып табылады. Тығырықтағы мат комбинациясы әлем мойындаған шеберлер болсын, жаңадан үйреніп жатқан ойыншылар болсын, кез келген деңгейдегі шахматшылардың жарыстағы тәжірибесінде кездеседі. Сондықтан мұндай мат қою үлгісін жақсылап үйреніп алу керек. Алдымыздағы позицияда қаралардың жүрісі. Қаралар үш жүрісте мат қояды. Бірінші ат пен шах, бұл жағдайда уәзір және ат екеуі бірлесіп қос шақ береді. Қос шақтың нәтижесінде ақ патша H1 шаршысына кетуге мәжбүр. Қаралар уәзірді құрбан етеді. Ақтар әрине ол уәзірді өз атымен алуы тиіс, әйтпесе мат жағдай орын алады. Ат H2, ал енді өте әдемі мат ат G3. Ат шақ беруде, ал піл болса, G1 шаршын өз қарамағында ұстауда. Және ақтардың H2, G2 шаршылары ақтардың өз фигуралармен бұғатталған. Соның нәтижесінде ақ патша ешқандай шаршыға қашып кете алмайды. Демек, бұғаттау кезінде қарсылас жақтың фигуралары, яғни қорғанушы жақтың фигуралары өз патшасына ыңғайсыз, жағымсыз жағдай тудырады. Оның мүмкін болатын шегіну жолын бөгеп қояды. Соның нәтижесінде шабуылдаушы тарап мат қоюға мүмкіндік алады. Бұғаттау комбинациялар кезінде қорғанушы тараптың фигуралары өз патшасына кедергі жасайтын болса, яғни қорғануға кедергі жасайтын болса, шаршыны босату, жолды босату тақырыбындағы комбинацияларда шабуылдаушы тараптың фигуралары шабуылдауға кедергі жасайды. Мәселен, мына жағдайда G7-де орналасқан тура өз уәзіріне кедергі жасауда. Егер тураны тақтадан алып тастайтын болсақ, онда уәзір
жүжетті шаршысына келіп, қара патшаға мат беретін еді. Демек, ақтар жүжетті шаршын босатуы тез. Әрине шаршын босату кезінде қарқынды жүрістер жасау керек. Сондықтан тура ашшеті, тураны құрбан етудеміз. Патша ашшеті жүрісінен кейін, бәзірмен жүжетті шаршысынан мат береміз. Жолды босату тактикалық айласының идеясы шаршыны босату идеясымен өте ұқсас келеді. Алайда мұнда шаршыны емес, жолды босатамыз. Тік жолдарды, диагональдарды босатамыз. Мына жағдайда піл F7 шаршысына келіп, қара патшаға мат беруді көздеуде. Алайда оған D5-те орналасқан ат кедергі жасауда. Атты дереу қарқынды қолдана отырып, құрбан етеміз. Демек, диагональ ашылады. Енді пілмен F7 шаршысынан қара патшаға мат қойылады. Бұл мысалда, егер пілдің жолы ашық болса, ол G6 шаршысына келіп, қара уәзір мен патшаны байламғалар еді. Алайда оның жолын өзінің аты бөгеп тұр. Ақтар өз атын құрбан ету арқылы пілдің жолын ашады, және пілді G6 шаршысына емін-еркін қойып, қаралардың уәзірін ұтып алады. Бүгінгі 16-шы сабағымызда біз сіздермен бұғаттау және шаршыны жолды босату айлалармен таныстық. Бұғаттаудың нәтижесінде біз қарсыластың фигурасын ыңғайсыз позицияға орналастырамыз және ол фигура өзінің патшасының жолын бөгейді. Соның нәтижесінде біз патшаға мат береміз. Тығырықтағы мат бұғаттау тәсілінің алға ұстар үлгісі болып табылады. Демек, тығырықтағы мат кезінде көбіне біз уәзірді құрбан етеміз, және тура оны жегеннен кейін атпен қара патшаға мат береміз. Шаршыны босату айласын қолданған кезде, бұл шаршыда орналасқан фигураны құрбан ету нәтижесінде ол шаршыны босатып, ол жерге тиімді фигураны алып келіп мат береміз. Ал жолды босату тактикалық айласын қолданған кезде, бұл жолды бөгеп тұрған өз фигурамызды құрбан етіп, сол жолды тиімді қолданамыз. Барлық позициялар жолды босату нәтижесінде матқа алып келе бермейді. Мына жағдайда жолды босату арқылы материалдық артықшылыққа ие болуға болады. Назарларыңызға рахмет, келесі сабағымызда кездескенше!